Маңғыстау облысы Ақтау қаласы тұрғынынан біздің аталған департаментке арыз шағым түсті. Арыздың негізінде Ақтау қаласы 17 шағын ауданда орналасқан жауапкершілігі шектеулі серіктестік Healthy Life орталығына жоспарлы тексеру жұмыстары жүргізілу барысында біршама кемшіліктер анықталды. Атап айтқанда, орталықта тіркелмеген дәрілер анықталды. Тіркелмеген дәрінің саны 238 дана упаковка және флакон болып саналды. Ол дәрі бойынша біз Ақтау қалалық мамандандырылған сотқа жолдап айыппұл салынды. Әкімшілік құқық туралы кодекстің 426 баптың 3-ші тармағы бойынша хаттама толтырылып, материал сотқа жолданып, бүгінгі таңда арнайы медициналық орталыққа айыппұл салынып, аталған дәрі заттар тәркіленуге жатады. Жалғастырыңыз. Сонымен қатар медициналық ұйымның қызметін бір айға тоқтатуға қаулы шығарды. Аталған қаулы 2026 жылдың 25 шілдеде күшіне енеді. Оларды дәрі-дәрмек тәркілену, инъекция, инфузиялық ерітінділер тәркіленді. Онда қызмет түрі әсемдік салоны болып саналады. Өзінің адамға өзінің денсаулығы үшін күшейту деп жарнамалаған. Сонымен қатар аталған мекемеде медициналық қызметке лицензияның қосымшасы жоқ екендігі анықталды. Ол бойынша департамент тарапынан әкімшілік құқық туралы кодекстің 464 баптың 1-ші тармағы бойынша айыппұл салынды.